Осы апта Қазақстан үшін саяси оқиғалармен басталды. Өздеріңіз білесіздер, 2 күн қатарынан әлемдік дәстүрлі дін көшбасшылары Қазақстанда съез өткізді. Маңызды мәлімдемелер айтылды. Бұдан бөлек кеше ғана Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қазақстанға көп уақыттық үзілістен кейін мемлекеттік іс-сапармен келді. Ең алғашында жаһандық пандемиядан кейінгі іс-сапар Қазақстаннан басталды десек болады. 22 миллиард доллар көлемінде Қазақстанға инвестиция құйылмақ. Айтары жоқ, осының барлығы Қазақстанға аймақтағы үлкен бір саяси салмақ әкелетіні сөзсіз. Бұдан бөлек қоңыр салқын күздегі қызу саяси оқиғалар осымен аяқталмайды. Алда тағы да үлкен өзгерістер болмақ. Мұның барлығын бүгін ашық алаңда талқылаймыз. Ассалаумағалейкум. Бірден студия қонақтарымен таныстырсам, парламент мәжілісінің депутаты Берік Бекжанов мырза, қош келдіңіз. Заңнама және құқықтық ақпарат институты лингвистика орталығының басшысы, заң ғылымдарының кандидаты Нұрзада Примашев мырза. Заң ғылымдарының докторы профессор Сара Идришева, қош келдіңіз. Саясаттанушы Айдос Бәделұлы. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты саяси зерттеулер бөлімінің меңгерушісі Ермек Тоқтаров. Бір сөзін айтқан кезде бүгінгі біздің тақырыбымызға жауапты мамандардың барлығын студиямызға шақырып отырмыз. Қымбатты көрермен, сіз де хабарымызға атсалыса аласыз. Ол үшін төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар. Біз байланыс желісін қосып қойдық. WhatsApp нөмірлеріне өздеріңіздің хабарламаларыңызды жібере аласыздар. Маңызды өзектеген мәселелерді біз эфир барысында шығарамыз. Енді бірден іске көшсек, өздеріңіз білесіздер, бүгін Нұр-Сұлтан қаласы мәслихат депутаттарының қаралымына Астана қаласының атауын өзгерту туралы ұсыныс жасалды. 31 депутаттың 26-сы, 5-еу келмей қалған болса керек, 26-сы бірден осы ұсынысты бір ауыздан қолдаған екен. Енді бұдан бөлек осы өзгерістер үкімет жанындағы ономастикалық комиссияның қаралуына жіберілді. Нұрзада мырза, түсіндіріп беріңізші, осымен Астананың атауы өзгерді ма? Жоқ әлі тағы да бір 2-3 процедура бар ма? Процесс қалай жүреді? Механизмі қандай? Жақсы. Енді Астана қаласының мәслихаты, Нұр-Сұлтан қаласының емес, Астана қаласының мәслихаты дейік, өзінің шешімін жасады. Ол жаңа айтыңыз 26. Кешіріңіз. Нұр-Сұлтан емес, Астана қаласының деп айттыңыз. Не себепті? Өйткені осыдан 3 жылға дейін оның алдында Астана қаласы болды. Ресми түрде Астана қаласының мәслихаты болды. Нұр-Сұлтан қаласы болып өзгертілгені енді ол қоғамға белгілі. Жоқ, сіз дәл қазір Нұр-Сұлтан қаласының атынан сөйлеп отырсыз ғой. Атау өзгертілген жоқ қой. Әрине, мен Нұр-Сұлтан қаласының тұрғынымын. Нұр-Сұлтан қаласының мемлекеттік органдарын білемін ғой. Бірақ соның өзінде де бүгінгі мәслихаттың шешімі ол менің ойымша түпкілікті. Өйткені бастама жасалды, оны депутаттар өзіңіз жаңа айттыңыз, 26 депутат қолдады деп бір ауыздан қолданды. Менің 5-еуі қайда қалды? 5-еуі қайда қалды? 5-еуі енді әртүрлі себептермен отбасылық жағдай мүмкін денсаулық жағдайына байланысты олар бізге беймәлім ғой. Бірақ бізге 26 депутаттың қатысып, яғни кворум болып шешімнің қабылданғаны сол, яғни бір ауыздан мақұлдады. Бір ауыздан заңдастырылған нәрсе. Оған ешқандай күмән келтіруге болмайды. Сондықтан бүгінгі 15-ші қыркүйектегі сағат 10-да басталған мәслихаттың отырысында осындай шешім қабылданды. Енді тек қана жаңағы формальды жақтар болады ғой. Сол жаңа мақұлдану процесі бар. Қалған жағы заңды деп үкіметке жіберіледі, ономастикалық комиссия қарайды, одан кейін мәжіліс депутаттары, сенат қарайды, одан кейін президенттің қол қоюына жіберіледі. Егер де мәжіліс депутаттары қолдамай қалса, делікші енді? Қалай болуы мүмкін? Ондай болуы мүмкін емес. Ондай болуы мүмкін емес. Мен араласып кетсем. Сіз аздап, менің ойымша онша дұрыс түсінбедіңіз, себебі ең бастысы бұл жергілікті мекенжайдың бұл әкімшілігінің өзінің құзыретінде жатады. Бұл мысалы мекенжайдың атауын қалай өзгерту. Қазір арнайы тәртіп бар. Қазір өте дұрыс өтіп жатыр. Алдымен мәслихат қарастырады ол сұрақты. Сол үшін процедурасын сұрап отырмын. Шешім шығарады. Енді ономастикалық комиссияның қарауына беріледі ол. Ономастикалық комиссияға шешім шығарады. Содан кейін ғана арнайы нормативтік акт шығарады. Бірақ ол қазір президентті, парламентті не үшін қосамыз? Бұл мәселе өзгеде.
бұл екінші деңгей болады. Мынау жергілікті заң шығарушылық, құқық шығарушылық, норма шығарушылық әрекет болып жатыр қазір. Ал жаңағы сіз парламент туралы қойған сөзіңіз, ол конституцияға өзгерістер енгізу деңгейінде болады. Қандай қатысы бар конституцияның осы біздің мемлекеттің өте жақсы мәселе қозғап отырсыз. астанасының атауына? Астананың Нұрсұлтан болып өзгеруіне дәл осылай мәселе, процедуралар қарастырылды емес пе? Алдымен- Енді қазір неге олай болмау керек деген сұрақ туады. Яғни сол кезде қателік болған ғой. Жоқ, сол кезде қателік болған жоқ деп сіздің сұрағыңызға, пікіріңізге жауап беріп жатқаным, содан кейін оны ары қарай талдайық уақыт болғанда. Мәселе қазір неде? Айтыңыз толығымен. Қазір әзірше мекенжайдың бір қаланың атауын өзгертуге конституцияға қатысы жоқ әзірше. Ол неге конституцияға қатысы болып кетті? Неге еліміз мысалы шатастырады? Себебі барлық дүние жүзіндегі барлық мемлекеттердің конституциясында мемлекеттің астанасының атауы бар емес. Әрине, көбінде мемлекетіміздің астанасы осындай деп жазылған. Бірақ та кейбіреулерінде мүлдем астанасының атауы туралы жазу норма жоқ. Ал біз енгіздік. Екінші бапқа қаланың атауының өзгеруін қаланың мәслихаты қарайды. Соны айтып тұрмын, соны ажырата білу керек деп. Соны ажырата білу керек. Бірақ бізде қай бір жылы мәжіліс деңгейінде қаралды осы мәселе, парламент деңгейінде көтерілді ғой. Көрдіңіз бе? Сол кездің өзінде біздің, яғни біздің депутаттар, басқалары осы бұның заңдық нормалардың бұзылып жатқанына үнсіз қалды емес пе? Нұрзадан мырза. Жоқ, бастама көтеру ол басқа әңгіме. Ал бірақ бізде Астананың конституциялық мәртебесі бар. Сондықтан оның өзгермеуі міндетті түрде конституцияда көрсетіледі. Яғни, бір сөзбен айтқан кезде, қараңыз, мәслихат депутаттары мақұлдады, енді үкімет жанындағы ономастикалық комиссияға жіберілді, одан кейін комиссия мақұлдады, одан кейін не болады? Болды, заңды түрде, ол кейіннен барып, оны міндетті түрде конституцияға енгізу керек. Өйткені конституцияда қазіргі кезде Нұрсұлтан қаласы деген атау тұр. Енді соны Астана деп, Елорда деген ұғым қайтып келетін шығар. Негізі бізді таңғалдырған бір өте жақсы дүние бар, қызықты. Соған назар аударсақ, осы қаланың тұрғындарынан, бас қаланың тұрғындарынан біз сұрап көрдік. Астана немесе Нұрсұлтан, қайсын қолдайсыз? Сізге қай атау ұнайды деген. Соған бір тыңдап алсақ, Өзіме әрқашан сол Астана деген ұнайтын. Нұрсұлтан дегенді мен қабылдай алмаймын. Мен өзімнің күнделікті Астана, қай әңгімеде осым Астана, Нұрсұлтан деп айта алмаймын. Астанаға үйреніп, Нұрсұлтан деп айтпаймыз вообще. Менің ойымша сол қалпында қалдырған дұрыс шығар. Тек енді андай документ толтырғанда не істейді ғой? Нұрсұлтан деп жазың дейді ғой, сол кезде жазамыз, атак Астана қаласы деп айтамыз. Нұрсұлтан дегеннен гөрі өзіме жеке Астана деген аты ұнайды енді. Жеке пікірім. Бұрыннан бері Астана болып келгеннен кейін Нұрсұлтан үйреншікті болған жоқ. Енді үйреніп келе жатыр еді Нұрсұлтан. Енді қайтадан ауыстырып жатыр, оның бәрі шығын деп ойлаймын. Ақмола сөзінің тарихи аты бар ғой. Соны көрсе дұрыс қой, негізінде солай ғой. Басында солай шешкеннен кейін Нұрсұлтан бола берсін. Астана болу керек қой. Бұрынғы атын келтіруге. Бәріне ұнайды ғой Астана. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, біз шыны керек қанша респонденттен сұхбат алдық, басым бөлігі Астана атауын қолдайды. Жаңа ғана бір екі-үш көрерменіміз Ақмола атауының қалуын қолдайды. Енді Ақмола деген енді тұрғылықты тұрғын болу керек. Тұрғылықты тұрғын болу керек. Енді олай болатын болса, мысалға Астананың атауы 6 рет өзгерді. Ақмола болды, Целиноград болды, қайттан Ақмола болды, Астана болды, сосын Нұрсұлтан болды, енді қайттан Астана деп өзгертіп жатырмыз. Негізі жаңа ақшаға қатысты сұрақ қойылды. Мен сізге қатысып келем. Астананың ақшасына қатысты сұрақ қойылды. Қараңыздар, 2019 жылы бас қала атауы өзгерген кезде 30 миллион теңге шығын көлемінде, 30 миллион қаржы көлемінде шығын шыққан екен, 30 миллион. Оның басым бөлігі жаңағы тақтайшаларды ауыстыруға, мөрлерді ауыстыруға кеткен екен. Бүгін енді мынау қаржы министрлігі ешқандай шығын кетпейді деп айтып отыр. Өйткені біз цифровизацияға, цифрландыруға көшіп кеттік толығымен деп айтып отыр. Шынымен де бір қаржы кетпей ма деген сұрақ туады бұл жерде. Нұрзадан мырза, енді сіз білу керексіз бұны. Міндетті түрде қаржылық шығындар болады. Енді
қаржы министрлігі өзінің көлемінде, өздерінің шығыстары көлемінде айтқан шығар. Ол министрлік көлемінде айтып отыр ғой. Министрлік көлемінде айтылған шығар, бірақ шындығында қаржылық нелерді талап етеді, шығындарды. Өйткені атауларды ауыстыру, маңдайшаларды ауыстыру, ең кем дегенде халық қонаған ненің хан шатырдың қасында үлкен жарнамалық сипаттағы Астана қаласы, Нұр-Сұлтан қаласы деген өзі қанша қажет етеді. Оның барлығы қажет етеді, материалдар миллиардты құны бар. Зиятты ол жағына айтпай қояйық, тек қана осы ауыстыру жағы үлкен қаржылар талап етеді. Егер бірінші жолы 30 миллион теңге болса, енді жалпы алғанда сол шығындар сондай болу керек қой. Мемлекеттік деңгейде аса көп емес қой. Ол қаржы министрлігіне ол оның үстіне мысалға негізгі мекемелер сол қалпында Нұр-Сұлтан болып қалады, мысалға Нұр-Сұлтан әуежайы, Нұр-Сұлтан вокзалы деген сияқты. Ол ғимараттар, олар атаулар қалады деді ғой, тек қаланың атын ауыстырамыз деді. Бірақ соның өзінде де ең көп бюджет, ең көп ақша солардың ауыстырылуына кетеді, сол емес пе? Мысалға. Енді ондай да бар шығар. Ондай да бар шығар, бірақ негізі қалада шығындар болады, ол анық. Берік мырза. Енді қазіргі мынау ортамызда талқыланып отқан тақырып бұл бір күнде туындаған мәселе емес. Ол Қазақстан қоғамының арасында ертеректе қозғалып келе жатқан мәселе, оны жасыратын жоқ. Жаңа көрермендердің өзі айтып жатыр. Бұл мәселеге шындықтан сол кезден бастап жалпы мынау біздің елордамыздың атын ауыстыру, атауын ауыстыру туралы мәселе жалпы халықтың арасында ол қозғалып жүрген тақырып. Сондықтан бұл бір күнде туындап, бір күнде шешілген мәселе деуден аулақпыз. Бұл біріншіден. Екіншіден, осы Астананың атауын өзгерту, жаңа қаржы мәселесін қозғап жатсыз. Халықтың сұранысымен қаржы мәселесін меніңше ешқашан салыстыруға болмайды. Халық сұрады ма? Халық сұрап жатыр ғой. Осындай мәселені ауыстыру керек. Осыған назар аударыңыздар деп билікке бір емес бірнеше рет жалпы осындай сұраныстар жасап жатыр. Сондықтан да менің ойымша осы мәселеде халықтың сұранысını біз бірінші кезекте қоюымыз керек. Міне қазір Астананың атауын өзгерту туралы қалалық мәслихат шешім қабылдады. Оның жаңағы өзгерту тәртібі туралы осы жерде бәрін айтып кеттік. Ендігі жерде заңнамалық қамтамасыз ету мәселесі күн кезегінде тұр. Сондықтан да бұл шынында біз қазір айтып жатырмыз ғой, мынау халық үніне құлақ асатын мемлекет деп. Міне соның бір көрінісі деп айтуға болады. Қаңтар оқиғасынан кейін расымен де халық үніне құлақ асатын мемлекет деген тұжырымдама енгізілді ғой. Мемлекет басшысының Нұр-Сұлтан қаласын Астана қаласының атауына өзгертуінің өзі осы бүкіл халықтың негізгі қалауының не екенін жеткізе алғандай. Енді Берік мырза, сізге тағы да бір сұрақ. 3 жыл бұрын Нұр-Сұлтан қаласының атауын өзгертуге қатысты мәжіліс депутаттары өздеріңіз білесіз қолдады. Қазіргі сол мәжіліс депутаттарының көңіл күйі қалай? Қателеспесем, сіз ол кезде мәжіліс депутаты болған жоқсыз? Аманат партиясының резервінде болдыңыз, қателеспесек. Солай ғой? Қазіргі көңіл күйіне тоқталып өтсеңіз. Олар не айтып жатыр? Қазіргі көңіл күй, оны ашығын айту керек. Шынында осы бастама мәжіліс депутаттарының арасынан шықты. Жаңа Қазақстан корпусының атынан. Жаңа Қазақстан депутаттық тобының арасынан басқа да біздің әріптестеріміз оны қолдады. Осы Астананың атауын ауыстыру туралы. Осы бастаманың өзі менің әріптестерімнің көңіл күйін білдіретін шығар. Осы біздің жалпы парламент депутаттары бұл осы ұсынысты бастамашылық жасай отырып, оны қолдау бағытында да біз әрі жұмысты жалғастыратын боламыз. Сондықтан да бұл жерде біздің арамызда бір бөтен пікір туралы ешқандай мәселе жоқ. Біз қолдап жатырмыз осындай ұсынысты. Келіспеушілік жоқ. Ешқандай келіспеушілік жоқ, бәрі қолдап жатыр. Жақсы, онда үзіліске кезек берейік, содан кейін жалғастырамыз. Қазақстанның басты саяси ток-шоуы ашық алаңда әрі қарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. 1999 жылы ЮНЕСКО-ның шешімі бойынша Астана бейбітшілік қаласы атағына ие болды. Осы тұста біздің әріптесіміз Айбар Олжайдың бір пікіріне, әлеуметтік желіде жазған пікіріне құлақ ассақ, жалпы аттаңда оны белгі бір артықшылыққа айналдыру нейминг деп аталады. Бұл бізге, яғни пиар мамандарына көрші ауылда отырған маркетологтардың құралы. Неймингті қолдану бренд, компания өнім үшін өте маңызды. Дұрыс нейминг болашақ табыстың сатылы мен инвестиция кепілі екені дәлелденген. Инвестиция тұрғысынан Астана атауын халықаралық брендке айналдыру үшін біз экспо, одан кейін саммиттер, халықаралық брендке айналдыру үшін
қаржы орталығын аштық, футбол, волейбол, баскетбол клубтары қосқанда 1998-2019 жылдар аралығында 4 миллиард доллардан астам қаржы жұмсадық дейді. Сұрақ мынадай, 4 миллиард доллар. Осы енді Астананың Нұр-Сұлтан болғанына 3 жыл болды. Біз Астана деген брендті жоғалтып алмаған шығармыз? Айтыңыздаршы. Жоқ әлде бүкіл дүние жүзі Астана велоклубын, Астана футбол клубын, Астана атауын ұмытпаған шығар. Жоқ әлде қайттан осыны 3 жылдағы атауды қайттан қалпына келтіру үшін, өзгерту үшін тағы да қаржы керек пе? Қалай ойлайсыздар? Енді бұл мәселені нақтырақ айтатын болсақ, шындығында мәселе жалпы мынау халықтың бағасында ғой. Міне жаңа өзіміз көріп жатырмыз, тек қана қазақстандықтар емес, біздің жаңағы осы мынау спорттық командалардың атауларына сәйкес бүкіл халықаралық деңгейге жетті Астананың аты. Иә, біз Астана футбол клубы Европа лигасында өнер көрсетті. Оны бүкіл барған ел біледі. Біздің Астана мына велоспортшылар командасы Винокурпастағы. Әлемдік деңгейдегі нөмір бірінші спортшылар бүкіл халықаралық үлкен жарыстарда атой салып жүр. Оны жақсы білесіздер. Сондықтан да Астана қаласы шын мәнінде ол тек қана қазақстандық бренд емес, халықаралық брендке айналды. Орта Азияның айнасына айналды ғой, сөзін ашық керек. Ал енді біздің қаламызда, Астана қаласында саяси үлкен шаралар өтті. Кешегі мынау діндер арасында съезд қанша рет өтті, облысының саммиті өтті. Осының барлығында түптеп келгенде Астана саммиті қабылданды ғой, жақсы білесіздер ғой, облысы өткен кезде. Астана саммиті тарихта қалды. Иә, сондықтан да біз Астана қаласының атауы қайта келуі. Бренді қайта келуі, ол аса бір шығынды қажет ететін саяси емес, табиғи заңдылық деп айту керек. Мен сондай пікірдемін. Оның үстіне мына 2019 жылдан бастап бізде бүкіл әлемдік пандемия басталды ғой. Ондай бір ірі саяси оқиғалар да болған жоқ. Сондықтан бұның қалпына келтіру үшін бір қаржылық шығындардың қажет жоқ сияқты. Қосымша ешнәрсені талап етпейді. Өйткені Астана тек қана шетелдік халықаралық деңгейдегі бренд емес, қарапайым халықтың өзінің тұрмыстағы өміріне айналды. Мысалы, мен өзімді астаналықпын деп санаймын. Санап келдім, санаймын да. Мен енді өзімді басқаша айтқан емеспін. Сол сияқты оны қалпына келтіру, ол бойынша қосымша шығын шығарып қажет жоқ. Ол халықтың қажеттілігін өзі өтеп тұр. Астана деген атаудың өзі жеткілікті. Аса бір қажетті жоқ. Ешқандай қаржылық. Жақсы. Менің ойымша осы жерде бір жақсы мүмкіндік келіп тұр да. Осы Астананың атын ауыстыру қазір жүріп жатыр ғой. Осы тұста бір атын өзгертіп қалуға тырысу мүмкіншілік туып тұрған сияқты. Өзіміздің қазақтың тарихына сүйене отырып, мысалы, Алтын Орда деп па, неге Астана атын қайтадан сол қалпында қоя саламыз, мысалы? Неге біздің ұлттық бір болмысымыз көрінетін бір Астананың қай жері ұлттық емес, айтыңызшы. Астананың қай жері ұлттық емес. Астана деген әдемі ат қой. Жазылғанда да, оқылғанда да, оның үстіне әлем жаңағы ЮНЕСКОны қалай мойындағанын айтып отырмыз. Оның несі жаман? Астана енді Алтын Орда деген енді ол 1000 жыл бұрынғы жаңағы тарих. Соған қайтып ораламыз ба мысалы? Немесе Елорда деп қоюға болады енді. Елорда мен Астананың айырмашылығы неде? Мәні біреу. Жақсы мүмкіндік келіп тұр. Мынандай мүмкіндік менің ойымша келмейді Ерғанат. Өте жақсы мүмкіндік та келіп тұрған. Бұл мүмкіндік бізге 10 жылдан кейін бұл келмеуі мүмкін мысалға. Сондықтан осы мүмкіндікті жіберіп қалмай бір Елорда деп бір әдемі сәтті атты қойып. Әркімнің пікірі әртүрлі. Кейбір мемлекет өкілдерінің р деген әріпке тілі келмейтінін де айтуымыз керек. Оңай дейді ғой, ойы бір табу мемлекеттерінің құрметпен қарауымыз керек. Дегенмен де Астана, Нұр-Сұлтан қаласының атауын Астана деп қарауды ұсынып жатырмыз. Негізгі тақырыпқа ойыссақ, бұл енді сіздің ойыңыз ғой, пікіріңіз. Елорда немесе Алтын Орда деп қарастыру керек дедіңіз бе? Сондай бір ойым бар да, сол. Енді жақсы мүмкіндік келіп тұр ғой, мұндай мүмкіндіктен. Жақсы, Ермек мырза. Негізі әр кез келген қаланың атауы бұл осы тарихи кезеңнің бір белгісі. Мысалы, Стамбул бұрын Византия болған, Константинополь болды, енді Стамбул болып жатыр. Бізде де осы империялардың ауысуына байланысты ғой. Иә, бізде де қазір Астананың атауы бұл жаңа бір атауының қайтарылуы, бұл елімізде жаңа бір саяси маңызы бар, сонымен қатар символдық маңызы бар жаңа кезеңнің басталуы белгісі. Сондықтан бір қайтадан Астанаға көшуіміз мүмкін тағы да бір жаңа импульс береді ма, шабыт береді ма жаңа саяси реформаларға одан әрі қарай жаңғыртуға. Негізгі біз мынау 98 жылы
Астана деп атаған кезде көп адам күдікпен қараған еді бұның Астана болып айналып кететініне, Астана болатынына. Қазір мінекей жаңа айтып отырмыз, Орта Азияның айнасын айналып отыр. Неге Астана деп атамасқа? Орта Азияның айнасы болсын, Орта Азияның астанасы болсын, Орта Азияның орталығы болсын. Қуануымыз керек біз. Астана деген қандай әдемі атау. Онда тұрған ештеңке жоқ шығар. Енді негізгі тақырыпқа ойыссақ, мына президент өзінің 1-қыркүйектегі жолдауында өздеріңіз білесіздер, алдағы қыркүйек күздің соңына дейін біз президент сайлауын өткізуіміз керек деген тапсырма берді. Президенттің үндеуіне бір құлақ ассақ осы тұста. Мен биылғы күзде кезектен тыс президент сайлауын өткізуді ұсынамын. Әділетті Қазақстанды құру жолында түбегейлі және жан-жақты реформаларды табысты жүзеге асыру үшін халықтың жаңа сенім мандаты қажет. Мен үшін мемлекет мүддесі бәрінен биік. Сондықтан мен өкілеттік мерзімімді қысқартуға және кезектен тыс президент сайлауына баруға дайынмын. Сондай-ақ мен көп ойланып, президент өкілеттігі мерзімдерінің санын және ұзақтығын қайта қарау қажет деген байламға келдім. Президент мандатын ұзақтығы 7 жылдық бір мерзіммен шектеуді ұсынамын. Бұл жерде президент 7 жылдық дейміз ба? 7 жылдық дейміз ба? 7 жылдық. Бір мерзіммен қарауды ұсынып отыр. Әркімнің қарауынша әртүрлі ғой, жаңағы біз енді азаматтық қоғамда өмір сүргеннен кейін, демократиялық қоғаммен өмір сүргеннен кейін өзімізше қабылдаймыз. 2024 жылы президент сайлауы өтетін болса, президент сайлауында президент жеңіп кетсе, бәрібір тағы да сол 2029-ға дейін отырады. Егер осы алдағы сайлауда президент жеңіп жатса, тағы да сол 29-ға дейін отырады. Сонда президент, мемлекет басшысы не үшін тәуекелге, қандай тәуекелге барып жатыр деген сұрақ туады мұнда. Берік мырза, қараңызшы, бір қатты бір өзгеретін ештеңке жоқ. Бәрібір 2029 жылы сен кетесің. Қалай есептейді? Берік мырза. Ашығын айтатын болсақ, президент қыркүйектегі жолдауында ашығын айтты, жалпы президент сайлау өткізу туралы мәселе. Меніңше бұл жерден бір үлкен саяси астар іздеудің қажеті жоқ. Себебі президент сайлауы жалпы мына 7 жылдық мерзім. Бұл өздеріңіз жақсы білесіздер, біз Конституцияда президенттің өкілеттігін шектеу туралы біраз нормаларды енгіздік. Оны референдумда қабылдадық. Менің ойымша президенттің осы ұсынысы, осы реформаның жалғасы. Яғни президенттік өкілеттіктің шектелуінің жалғасы деп. Ол қандай шектеулер? Бірінші шектеу, бұрынғы заң бойынша президент 2 рет сайлауға құқы болған, сайлануға. Солай ғой, яғни бұл 10 жыл. Қазір енді президент бір ғана сайлана алады, яғни сайлау құқының шектелуі. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, жаңағы өзіңіз айтқандай жыл. Бұрынғы жүйе бойынша жалпы президент 2 мерзімге сайланады, яғни 10 жыл. Қазір 7 жылға сайланбақшы. Әрине, Конституцияға тиісті өзгерістер енгізілген жағдайда. Сондықтан да осындай жалпы осы ұсынылып отқан президенттің бастамасы президенттік өкілеттіктің шектелуінің жалғасы деп түсінуіміз қажет. Шектеліп тұр ғой. Оның үстіне мысалға, егер президент өзінің өкілеттігін нығайтқысы келсе, немесе өзінің туған туысқандарын жаңағы бір құзыретті орындарға қойғысы келсе, ешқандай реформаға барғысы келмейтін еді және бармайтын еді. Мысалға, қазір енді соңғы реформалардан кейін өздеріңіз білесіздер, президенттің жақын туған туысқандары ешқандай құзыретті мекемелерге, лауазымды қызметтерге тағайындала алмайды. Президент не үшін тәуекелге барып отыр деген сұрақ қой, Ермек мырза, айтыңызшы. Жолдамада президент өзі айтты, бұл бастаманы 7 жылдық мерзімді ол сайлаудан кейін ғана парламенттің алдына қоюға бір жоспар болған. Бірақ осы 7 жылдық мерзімді сайлауға дейін енгізу, бұл тағы да сол Жаңа Қазақстан депутаттық топтың бастамасы. Олардың ұсынысы. Сол үшін президент Конституциялық кеңестен сұрап жатыр. Бұл бастама Конституцияға сай келеді ма, келмейді ма? Конституциялық кеңес келісті, Конституцияға сай келеді. Сондықтан президент өзі сайлаудан кейін 7 жылды ұсынуға жоспар болды. Бірақ енді парламент депутаттарының бастамасымен бұл 7 жылдық мерзім сайлауға дейін қабылданса,
онда келесі осы алдымыздағы кезектен сайлауда жеңетін президент бұл 7 жылға сайланады. Болды. Түсінікті. Яғни біз алдағы 20 жылда 3 президентті көріп қалуымыз мүмкін ғой? Ерік мырза. Әрине өмір көрсетер, бірақ жалпы не үшін бұндай қадамға барғандығы мәселесін біз жақсы түсіндіруіміз керек. Бұл жерде терең сезінуіміз керек. Оны тек қана билік басындағыларға емес, жалпы қоғам, Қазақстан қоғамы түсіну керек деп ойлаймын мен өз басым. Неге осындай қадамға барып отыр? Шынында мынау билікке бауыр басу деген қасиет бар ғой өзі. Сондықтан да 7 жылға сайланған, бір рет сайланған президент жаңа билікке бауыр басудан аулақ болады. Иә. Сондықтан да ол бүкіл күшін осы болашақта 7 жылдың ішінде жалпы мынау еліміздің саяси мәселесі, экономикалық, әлеуметтік мәселесіне тікелей арнауға мүмкіндік алады. Яғни еркін қимылдауға. Бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе, жалпы біз бүгінгі таңда геосаяси, геостратегиялық жағдайларды біз ұмытпауымыз қажет. Айналада қандай жағдай болып жатыр, төңіректе қандай жағдай болып жатыр, алыста жақында қандай жағдай болып жатыр. Бұл мәселені ұмытпағанымыз жөн. Тұрақсыздықтың неге алып келетінін айтып өтсеңізші? Сондықтан бізге тұрақсыз қоғамнан гөрі тұрақты қоғам қажет. Тұрақты қоғамды қамтамасыз ететін бізде ең бірінші үлкен лауазым ол президенттік лауазым. Яғни еліміздің ішкі және сыртқы саясатын, азиялық, орта азиялық мемлекеттердің түсіндірмесі солай. Еліміздің осы ең бірінші лауазымды тұлғасы ретінде президенттің лауазымын осында еркін, тұрақты етіп жасауға қазір мүмкіншілік туып отыр. Сондықтан осы мүмкіншілікті біз қазір толық қолдауымыз керек және пайдалануымыз керек. 7 жылдық сайлау мерзімі дегеніміз Орта Азия мемлекеттері үшін бұл бір саяси новелла сияқты көрінеді. Біздің мемлекет басшысы бұл жерде үлкен тәуекелге барып отыр. Қазақстанда мынау 7 жыл президенттік мерзім қалсын, қалыптассын деген тәуекелге барып отыр. Бұл демократияға үлкен өзгерістер алып келе ма? Менің ойымша, демократияға президенттің мерзімінің 7 жылға баруы немесе жаңағы айтарлықтай өзгеріс әкелмейді. Бірақ біздің елде демократиялық президенттік институты дамытамыз десек, негізі 7 жылдықты қабылдау бізге асығыстау негізі. Неге? Қараңыз, Оңтүстік Корея мемлекеті Қазақстанмен ұлттық ең бір руханият жағынан болсын, психология жағынан болсын, жақындау мемлекет. Бәріміз бір азиатпыз, сол емес пе? Оларда сондай 7 жылдық не? Олар енді дамыған мемлекет, техника жағынан болсын, технология жағынан болсын. Оңтүстік Кореяда 5 жыл. 5 жылдық. Және оларда бір-ақ рет сайланады ғой жақта, бір-ақ рет сайланады. Бұл 5 жылға бір-ақ рет сайланады, сол емес пе? 5 жылға бір-ақ рет сайланады, бірақ енді 7 жылдан аз ғой. Оның үстіне Оңтүстік Корея екінші рет қайта сайланбайды, сол ғой мәселе. Айтыңызшы. Бірақ кейінгі жылдар кәріс халқы оның жаңағы теріс жағын көріп, жаңағы 4+4 үлгісіне көшуді ұсынып жатыр. Осы білесіздер, осы қысқы сайлауда, көктемдегі сайлауда оларда сондай көп ұсыныстар айтылды. Сол қолдауға ие болайын деп жатыр Оңтүстік Кореяда. 4+4 үлгісі, яғни 4 жыл президентті билікке сайланады. Келесі 4 жылы мүмкін ықтимал оған сол билікті алуына немесе билікті ала алмай қалу, ауысу мүмкіншіліктері бар да элитаның. 4 жыл қалыпты мерзім өте. Сондықтан президенттік институтын даму үшін 4+4 үлгісі өте жақсы. Оны біз 200 жылдан астам тарихы бар ақш-тан ғана көруге болады. 5+5 емес, 4+4 дейсіз ғой. Сол өте жақсы, қолайлы. Айырмашылық не ар жағында бір-ақ жыл емес пе? Жоқ, енді 8 жыл ғой енді. 10 жылға кетіп қалады. 4 жылда мемлекет басшысы өзінің алдына қойған мақсаттарын, реформаларын, өзгерістерін Мен жалғастырсам, рұқсат етсеңіз, жаңа 7 жыл деп кеттіңіз. 7 жыл біздің ТМД елдерінің құрамынан, мысалы қазіргі таңда Түркменияда орын алады, бірақ ол мемлекетте мерзімсіз 7 жыл бойы 7 жыл қайта ұзартып беру шек жоқ. Арменияда бірақ рет 7 жылдық мерзімге. Әзірбайжанда, бірақ оның мерзімі жоқ. Қазақтарда премьер-министр ғой. Көрдіңіз бе? Ол жерде Мексика, Албания, салға сол. Бірақ рет сайланатын мемлекеттер ғой. Ал енді қадірлі әріптестер, бізге 7 жыл деген біздің мемлекет үшін ол жаңалық емес. Бізде 7 жыл конституциямызда болған президенттің өкілеттігінің ерекшелігіне тоқталыңызшы. 7 жылы. Онда тағы да
бұрынғы алғашқы президентіміздің ынтасы бойынша, бастамасы бойынша ол 2 рет 5 жылдан деп өзгертілген. Әртүрлі саяси құлыстар болды ол жерде. Әрине сол заманға сай депутаттар ағайындарымыз қол көтере салып, оны мақұлдай салған. Енді қазір әлі тұр осы норма әзірше. Кем дегенде 5 жылдан 2 реттен 2 мәртеден көп сайлануға болмайды деп, тағайындалуға болмайды деп. Ал неге 7 жылға бардық? Себебі менің ойымша, енді адамның менің түсінігім бойынша 7 жыл деген, жаңа сіз өте дұрыс бастап кеттіңіз. 4 жыл аз, мысалы, бір адамның мемлекетті басқару нәтижелерін көрсетуге. Қалай олды? Бұрынғы жүйедегі тоқырауды тоқтату үшін, өзгерістерді өзгерту үшін, экономикалық мысалға ыдырауды ары қарай жалғастырмау үшін емес, әрине. Ары қарай бір жаңа бір арнаға бұру үшін айналып келген кезде. Кешірім сұраймын. 3,5 жыл деген, 4 жыл деген мысалға қаншалықты жеткілікті? Біздің Қазақстан мемлекетінің әлем практикасына сүйенейікші. Әлем практикасына сүйенейік. Әсіресе халықаралық тәжірибеге сүйенсек, мысалы халықаралық деңгейде ең танымал, ең беделді Венециялық комиссия бар. Ол тура осы саланы конституциялықты президенттердің, елбасыларын, мемлекеттің басшыларының жағдайларын, құқықтық құзыреттерін, соны саралаумен айналысатын. Біздің конституциялық кеңес ылғи сол комиссияның құрамына енеді, сонымен тығыз байланыста болады. Сол 2018 жылы осы Венециялық комиссия үлкен саралау жүргізген. Арнайы баяндама басылып шыққан. Қазір интернетте бәріне көруге болады, қолжетімді. Сонда бұл біздің мейліміз ғана, бұл 7 жыл неге олай, неге керектенді сайлау, президенті неге сайлаймыз деген мәселе туындады. Халықаралық деңгейде бұл сұрақтар туындатпайды. Неге десеңіз, жаңа сол Венециялық комиссиясының қорытындысын, ұсыныстарын оқысаңыздар, таныссаңыздар, онда бәрі сараланып, нақты қандай оң жақтары, теріс жақтары бәрі сараланған. Қысқартып айтсаңыз, не деп айтады сонда? Сонда бір қараңыздар, бір президентке өзінің мақсат мүддесін жүзеге асыру үшін қанша уақыт керек? Бір жағынан 7 жыл, бірақ та ол тек қана бір мерзімдік. Солар айтып отыр ғой. Кілт үзіп тастады. Біз емес, Еуропа айтып отыр ғой. Сол себептен Венециялық комиссия, яғни халықаралық деңгейде халықаралық құқықтық нормалары болып кетті. Қайта сайлаудың дәуілі 2 мәртенің өзі ол онша құпталмайды. Онда Венециялық конвенцияның өзі 7 жыл деп айтып отырса, бұны біз 7 жыл деп айтылып отырған жоқ. Сараланып, бәрбір мемлекеттердің бірінші басшының мерзімдерін саралап, оның ең басты пікірі, басты тұжырымдары бірнеше мәрте беруге тиімсіз елді басқаруға деген қатарынан бір 15-20 жыл сайлануын тиімсіз деп отыр ғой. 2 мәрте, 2 және одан көп мәрте сайлану мүлдем дұрыс емес деп қорытынды шығарған. Уақыт белгіленбеген. Сонда біздің 7 жыл бір-ақ рет, бір мәрте ғана сайлану, сол халықаралық құқықтың, халықаралық нормалардың талабына тура сай болып келіп тұр. Жақсы. Онда осы тұста біз үзіліске кезек берейік, содан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Айдос мырза, кешірім сұраймын өзіңізден. Біз тікелей эфирдеміз. Еліміздің басты саяси бағдарламасын жалғастырсақ, жақында қоғамдық саясат институты Қазақстандағы 2000-нан астам адамнан, ауыл мен қала азаматтарынан сауалнама жүргізген екен. Соның нәтижесіне сұрақ түрсек, сауалнамада мынадай сұрақ қойылған. Сіз президенттік мандатты қайта сайлану құқығынсыз 7 жыл бір мерзімнен шектеу бастамасын 82-де 4% қолдаған екен. Қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба деген сұрақ қойылған ғой. 82-де 4% қолдаған, оның 61-де 7% сайлау алды бағдарламаны жүзеге асыруға жеткілікті мерзім деген, 7 жылды 14,9% билік құрылымдарын монополиялау мүмкін емес дейді. 19,5% президенттің тек бір рет сайлануын құптайды екен. Бұл қоғамдық саясат институтының жүргізген зерттеуі. Айдос мырза. Мен ойлаймын, президент мырза, бізде президентіміз өзі ұсыныс деп айтты. Бізде бір жаман қалыптасқан қазір бір саяси тенденция бар. Президент айтты бітік, жаңағы саяси элитасы бар, оның қарамағында қоғамдық жаңағы институттары бар. Жапа-тармайға бәрі алып кетеді жаңағы. Соны жүзеге асыру керек, соны бір жол насихаттап, осындай бағдарламаға дейін алып шығып кетіп жатады. Мысалы, мен ойымша, ұсыныс десе неге ұсынысты біз кішкене талқыламасқа, кішкене уақытын созбасқа. Мәселен, президенттің бағдарламасы демократиялық қағидалар негізінде. Сіз талқылап жатырмыз емес пе?
әдейі талқылап жатырмыз дейді, бірақ уақыттың енді қысқа болатын түрі бар, көріп тұрсыздар ғой енді қабылдану жағдайы. Бірақ кішкене уақыт берілген дұрыс. Өйткені саяси дискуссия деген бар, саяси пікірталасқа кішкене уақыт берілу керек. Қоғам мінезін ашу үшін. Мысалы, мынандай түсінік бар, қоғамның саяси мінез құлқы, қоғамның саяси мәдениет деген түсінік бар. Қоғамның саяси мәдениетті түсінігі, мінез құлқы, қызығушылығы, саяси қызығушылығы қалай қалыптасады? Сайлаудың қызықтылығынан қалыптасады. Мысалы, президент өзінің бағдарламасын ұсынып қызықты болса, ұтымды болса, 4 жылға сайланып алады президент. Келесі тағы да сайлау жақындаған кезде өзінің жақсы бағдарламасын ұсынады, келесі 4 жылға дайын болуға тырысады. Оның қарсы оппоненттері келе бастайды. Ол келесі 4 жылға біз келеміз, ана элитаны біз ығыстырамыз деген сияқты. Енді жақсы, қызықты нәрсе ғой. Сол енді бағдарлама жүзеге асуына мүмкін жалғастыратын болса 8 жыл, тағы 4 жыл қосылып береді ғой. 8 жылда қандай әдемі бағдарлама жүзеге асады. Ортасында саяси бәсеке жатыр. Саяси қызу, пікірталас, қызу жүріп жатыр, саяси процесс жүріп жатыр. Біз соны ескермейміз де 7 жылға соғысамыз. 7 жыл саяси монотонды жүйеге алып келуі мүмкін. Ол бір жаңағы бағдарлама жүзеге аспай қалуы да мүмкін. Үлкен саяси платформа жүзеге аспай қалуы мүмкін. Баяу жүріп сонымен жүрмей тоқтап қалуы да мүмкін. Немесе керісінше енді ол қоғамның саяси жағдайына байланысты. Сіз айтыңызшы, жарайды. Айдос мырза, сіз солай айтып отырсыз. Саяси талас болу керек екен, саяси қызығушылық болу керек екен деп айтып отырсыз. Бірақ қазіргі геосаяси жағдайда бізде тұрақтылық болмаса, саяси тыныштық бола ма? Ол саяси тұрақтылық. Дәл қазіргі саяси геосаяси жағдайда сіз бізде саяси тұрақтылық болады деп кепілдік бере аласыз ба онда? Саясаткерсіз ғой. Саяси тұрақтылықты керісінше осындай әділетті сайлаулармен, жаңағындай 4 жылдық сайлаулармен орнатуға болады. Себебі сайлаудың әділетті өтуіне, ашық өтуіне және қоғамды қызықтыруға 4 жылдық өте қолайлы жүйе. Менің ойымша. Өйткені келесі 4 жылды күтіп отырады қоғам. Ана келесі сайлауды күтеді. Анау бағдарламаның жүзеге асу аспауы, немесе бір орындалмай қалу тұстары болады. Сонда келесі элита дайындала бастайды. Контрэлита дайындала бастайды. Ол біз сайлауға дайындалайық, ана бағдарламаның бір минус жеткіліксіз тұстарын біз толықтырайық деп. Мына элита, биліктегі элита, ол өзінше соны сақтап қалған үшін күреседі. Көрдіңіз бе, ол саяси тұрақтылыққа кері әсер бермейді, керісінше саяси тұрақтылықтың мығымдатады. Енді қаңтар оқиғасының болуын біз алдын ала көріп келдік емес, маман ретінде алдын ала білдік, мысалы, осындай бір тұрақсыздықтың орын алатындығын. Себебі бұрынғы саяси жүйе, 30 жылдық саяси жүйенің кемшілігі, соның жаңағы қарама қайшылықтар соған алып келетінін түсіндік қой, ертемен кешіп па. Біз ескертіп айтып жаттық маман ретінде. Бірақ көп адамдар маған, үлкен билікте жүрген азаматтар айтып жатты маған, Айдоса бай балам салатында ештеңе жоқ қой деп. Арада 10 шақты минут береді мысалы. Түсінікті ойыңыз. Маманды тыңдаған дұрыс деп ойлаймын. Ерік мырза. Рұқсат болса, біз тыңдайық деген соң, тыңдау керек деген соң сіздер шақырып отырмыз ғой. Ойларыңызды бөлген жоқпыз. Берік мырза айта қойыңыз. Рахмет сөз бергеніңізге. Мен енді Айдос мырзаның пайыммен түбегейлі келіспеймін. 7 жылдық мерзім болсын. Президенттің сайлау құқығының шектелуі болсын. Бұның барлығы үлкен саяси сараптамадан өткен мәселе. Жаңа Венеция конвенциясын сарапайымыз айтып отыр. Міне халықаралық деңгейде оның бәрі зерттелген мәселе. Ал енді ол талқыланбай жатыр деп айтуға да ешқандай негіз жоқ. Біз қазір қоғам талқылап жатыр, ел талқылап жатыр. Жаңағы міне бір зерттеу институтының жасаған сауалнамасын өз көздеріңіз көрді. Ал енді осындай мәселенің бәрін жоққа шығарып, қайтадан басқа саяси жүйені өзгерту мәселесін мен түсінем. Яғни саяси күрес болу керек. Саяси пікір алмасу, пікір алуандылық деген мәселе болу керек. Ал қазір дәл сондай мәселе жүріп жатыр біздің қоғамда. Міне біз де соны талқылап жатырмыз. Ал жалпы жергілікті жерлерде де осыны талқылап жатыр. Мен бір ғана мәселені айтайын. Аманат партиясы бүгінгі таңда осы мәселе бойынша саяси өзінің ұстанымын көрсетті. Ал осы партияға қанша азаматтар осы президенттің бастамасы дұрыс екендігінде халық келіп айтып жатқанда мәселелер бар. Енді осының бәрін біз енді дұрыс, әрине дұрыс талқылап жатырмыз. Біз де талқылап жатырмыз. Құрметті депутат, сөзіңіз аузында мен айтып өтейін. Мысалы, жаңағы 7 жылдық мерзімді айтып жатсыздар. Қай ел, қандай демократиялық институт дамыған, қай елді маған тізіп беріп көрсете аласыздар. Мен маман ретінде тыңдаймын мысалға. Қай елде сондай 7 жылдық мерзім жемісті нәтижесін беріп жатыр мысалы. Соны айтсаңыздар көрейік мысалы. Ол біз әлемді көп мысал қалушы едік қой, дамыған елдердің үлгісі. Енді экранға назар аударайық. Бұл жерде қазіргі президент сайлауына түсетін кандидаттарға қойылатын талаптарды көрсетсек, негізгі талаптар мынадай.
тумысынан Қазақстан Республикасының азаматы болу керек, 40 жасқа толуы керек, мемлекеттік тілді еркін меңгеру керек, соңғы 15 жыл бойы Қазақстанда тұруы тиіс, жоғары білім болу керек, мемлекеттік қызметте немесе сайланбалы мемлекеттік лауазымдарда кемінде 5 жыл жұмыс тәжірибесі болуы тиіс, ең төмен жалақысының деген мәселелер бар. 55 жілінген мөлшерінде сайлау жарнасын енгізу керек деген сияқты. Енді өздеріңіз білесіздер, мына біздегі азаматтық қоғам өкілдері, оппозициялық пікірлерде жүрген азаматтар осы 5 жыл жұмыс тәжірибесі мемлекеттік лауазымда жүруі тиіс дегенге қатысты көп өздерінің қарсылықтарын білдіріп жатыр. Осыған қатысты не айтасыздар? Бұны алып тастауға бізде жуық арада мүмкіндік бар ма? Мен айтып кетейінші. Менің ойымша бұл өте дұрыс талап, әсіресе осы талап. Неге десеңіздер, мысалы, Нана әйгілі Ленин атамыз айтып ғой, кухарка может править государством. Ленин атамыз деп айтпай ақ қойыңызшы. Бірақ та біз тәуелсіз тарихтағы сондай мемлекетпіз. тұлға Ульянов. Бірақ та менің ойымша ол мүлдем дұрыс емес. Әрбір кухарка, яғни қарапайым адам мемлекетті басқара алмайды. Ол үшін арнайы тәжірибе болу керек, арнайы білім, біліктілік болу керек, өмірлік тәжірибесі болу керек, тағы басқа қабілеттері болу керек. Кез келген адам әуелі жоғары білімі бар, қазақ тілін білетін, басқара алмайды мемлекетті. Ол керісінше, мысалы, миллион адамнан бір адам ондай табылатын шығар дүниеде, мемлекетте. Бірақ та оны ол жүзеге аса ма жоқ па, ондай табыла ма жоқ па, біз қайдан білейік? Сол себептен басқарушылық қабілеттері болмаса, менің ойымша әуелі бір ұжымның жетекшісі бола алмайды ондай адамдар. Арнайы менің ойымша ол дұрыс. Басқарушылық салада тәжірибесі болуы. Қысқаша айтсаңыз, 5 жылдық тәжірибесі болу керек па, жоқ па? Болу керек. Нұржан мырза. Сараханмен келіспеймін. Ол 5 жылдық мерзім деген ол жасанды кедергі. Оны енді бүгін ертең алып тастамасақ та, бірақ бір күні ол түн тәртібіне қойылады, түбінде алыну керек. Өйткені азаматы болу, мемлекеттік тілді білу, тағысын тағы олар жақсы, жоғары білім болу, ал бірақ тек мемлекеттік қызмет арқылы немесе сайланбалы қызмет арқылы президенттік лауазымға келу, ол шектеу, ол кезінде алыну керек. Айта қойыңыздар. Осы мәселеге тарихи шегініс жасайық. Осы алдыңғы президент сайлауларында, егер естеріңізде болса, президент сайлауына президенттікке кандидаттыққа жасыратын жоқ, жаста келді, қартта келді. Осы бір 10 жылдың төңірегінде. Бұл норма тектен тек шыққан жоқ. Бұл әдден зерделеуден шыққан норма, заңға енгізілген норма. Сол кезде мен есімде осы қазақ музыкасының кемеңгері Еркеғали Рахмадиев деген ақсақал Егемен Қазақстанға мақала жазған. Бұл президент лауазымы, бұл анау көлденең шабатын аттының лауазымы емес. Бұл жерге байыппен, ақылмен, яғни білімі бар, тәжірибесі бар азаматтар болу керек деген осындай мақала жазған болатын. Сондықтан да осы норманың енгізілуінің өзі тектен тек емес. Себебі не үшін мемлекеттік қызметте және сайланбалы мемлекеттік лауазымдарда қызмет атқару? Президент болу оңай шаруа емес. Елдің сыртқы және ішкі саясатына тікелей жауап беретін, елдің экономикасынан хабары бар, саясаттан хабары бар, әлеуметтен хабары бар азамат болу керек. Яғни мемлекеттік қызмет қандай да бір азаматты тәрбиелейді. Біз ол басымыздан өткен қағида. Сондықтан да бұл норма өте қажетті норма. Мысалға, қаңтар оқиғасы кезінде өзіміз білеміз, Ақордадан тастап кетіңіз деген мемлекет басшысына ұсыныс түскен. Соның кезінде мысалға содан бас тартып, мемлекеттің тізгінін қолында ұстай білудің өзі бұл батырлық. Солай емес пе? Әрине. Соқтан мемлекетті басқару оңай емес. Ойын һәм оңай шаруа емес. Енді мынадай сұрақ. Төртеуіңізге бір сұрақ. Жеке-жеке жауап беріңіздер. Бесеуіңізге. Кешірім сұраймын. Бесеуіңізге бір сұрақ. Жеке жауап беріңіздер. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың алдағы сайлауға түсетіні белгілі. Солай ғой? Иә. Әрқайсыңыз айтыңыздаршы. Келесі сайлауда тағы кімдер түсуі мүмкін? Жеке-жеке жауап берсеңіздер. Қасым-Жомарт Кемелұлы түседі, болды. Басқа тағы кімдер түсуі мүмкін? Бұл сұрағыңызға жауап беретін болсам, өкінішке орай мен қазір соның қатарына, сол кісімен бір қатарға қойылатын, және соған сенім білдіре алатын, жеке менің түсінігімде ондай ешкімді көре алмай отырмын, өкінішке орай. Менің ойымша билік тек қана бір кандидатура шығармайды, кемінде 2 кандидатура шығарады. Өйткені екіншісі кім енді? Айтыңызшы. Ол маған белгісіз. Бірақ жоқ, енді сіз кім? Енді сіз
білдей бір егер сіз нақты кандидатураны білгіңіз келіп тұр ғой. Мен де шынын айтқанда білмеймін ондайды. Бірақ жақсы. пәленбай миллион адамның ішінен бір азамат шығатын анық. Міндетті түрде шығады. Жақсы. Негізі бұл президенттің кезектен тыс сайлауды жариялағанда біздің де оппозициямызды біріктіріп бір кандидатты ұсынуға талқылауды бастады. Бірақ әлі де күнге әлі шешілмеген. Бірақ сол мүмкін. Көреміз енді кімді шақырып. Әрине уақыттың еншісінде қандай кандидаттар өзінің ұсынатындығы бұл мәселеге. Сондықтан нақты айта алмаймыз бүгін таңда. Айдос мырза. Сайлау болғаннан кейін оған дайындалып жүрген үміткерлер, соған бағын сынаймын деген азаматтар қазақ қоғам болғаннан кейін ішінде болу керек қой, бар ғой. Бірақ атын атап түстеп оны әзірше айта алмаймыз, уақыт көрсетеді. Бірақ кандидатура болады. Жақсы. Атын атайтын, түрін түстейтін уақыт әлі бізде алда, көрсетеміз міндетті түрде. Дәл сол спикерлерді біздер айтып отырған келетін спикерлерді осы студияда талқыға шақырамыз. Қымбатты көрермен, ашық алаңның елді алаңдатқан сұрақтарын қойған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.